Соңғы жылдары Мақтарал және Сарағаш аудандарын бөлу мәселесі қызу талқыға түскен. Аталған екі ауданда халықтың тығыз орналасу себебінен әлеуметтік экономикалық мәселе қатары шаш етектен болып отыр. Мәселен, мұндағы тұрғындар дер кезінде медициналық көмекке қол жеткізе алмайды. Ал Шалғайда орналасқан елді мекен тұрғындарын аудан орталығындағы ауруханалар мен перзентханаларға жедел жеткізу мәселесі толық қамтылмаған. Қазіргі таңда аталған аудандардағы оқушылардың білім деңгейін көтеру негізгі талаптардың бірі. Екі ауданында соңғы 5 жылдағы оқушылардың білім деңгейі төмендеуде. Жыл сайын тапсырылатын ұлттық бірыңғай тестілеу нәтижелері облыстың орта көрсеткішінен төмен. Мақтарал 2015 жылы 12-ші орын, 2016 жылы 8-ші орын, 2017 жылы 13-ші орын. Облыс әкімінің орынбасары жіпке тізген мәселе қатары халқы тығыз орналасқан аудандарды қайта бөлуге себеп болып отыр. Бүгінде Мақтарал ауданының құрамында 182 елді мекен, бір қала, 3 кент және 20 ауылдық округ бар. Ал 1997 жылы бұрынғы Сарағаш және Келес аудандарын біріктіру жолымен Сарағаш ауданы құрылған еді. Аталған ауданда бүгінде 326 мыңнан астам халық тұрады. Енді Сарағаш ауданы қайтадан екіге бөлінбек. Ал бұрын Мақтаралдың қарамағында болған Асығата мен Жетісай жеке аудан болып қалыптасады. Облыс әкімі Жансейіт Түймебаевтың сөзінше, тарихи шешім аудандардың дамуына сеп болмақ. Бұл бөлу осы аудандарды аумақтан кәкімшілік жағынан, басқару жағынан тағы жеңілдетіп, екенді болады. Бұл сол аудандардың әлеуметтік экономикалық дамуының одан әрі дамуына үлкен септігін тигізетін деп есептейміз. Аудандарда бүкіл ауылдық округтерде және аудандарда мәслихаттарда арнайы шешімдер қабылданды. Қазақстан Республикасы үкіметіне, мәслихат комитетіне және Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігіне құжаттар дайындалуда. Осы процедуралық мәселенің мәртебінен кейін елбасымыздың жарлығымен ресми түрде мекен бөлінетін болады. Алдағы уақытта жаңадан құрылатын аудандарға атау беру мәселесі Республикалық аномастика комиссиясының қарауына ұсынылады.